Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Диана Маратқызы алдымен аңдатпа. Елімізде аңсаған сәби бағдарламасы аясында 5000 бала дүниеге келді. Бедеулік диагнозымен есепте тұрылған ерлі зайыптыларға көмек көрсететін бағдарлама туралы толығырақ сәлден соң мен Қарагөз Мақатова айтып беремін. Қостанай облысы бойынша жасыл желекті қорғау екі есе күшейтілді. Қазіргі уақытта 12 бақылау бекеті орнатылмақ. Бұл жайында мен Аслан Бекмет кеңірек тарқатам. Қостанай төрінде теңбұлдық тартысы жас жеткіншектер арасында тобыл кап деп аталатын турнирдің мақсатына және оған қанша команда қатысты, бұл туралы толығырақ мен Айдын Шайкенов айтып беремін. Елімізде бедеулік диагнозымен есепте тұрған баласы жоқ отбасылар саны 15-17% құрайды. Яғни елдегі әрбір алтыншы отбасы нәрестелі болуды армандайды деген сөз. Осыған байланысты мемлекет басшысының тапсырмасымен 2021 жылы аңсаған сәби бағдарламасы іске қосылды. Жоба аясында 8000 әйел жүкті болып, 5000-нан астам сәби дүниеге келді. Еліміз бойынша әрбір алтыншы жұп бала сүйуді армандайды. Ал бедеулік диагнозымен есепте тұрған баласы жоқ отбасылар саны 15-17%. Осы мәселені шешу үшін 2021 жылы аңсаған сәби бағдарламасы іске қосылды. Мәмс жүйесі аясында қаржыландырылатын бұл бағдарлама нәресте сүю бақытын сезіне алмай жүрген ата-аналарға көмек беруде. Қазақстан бойынша 21 жылы балалар мәселесінде квота бөлінген. Бұл квота саны 7000. Сол 7000 квотаның 244-і Қостанай облысына бөлінген. Жалпы еліміз бойынша 29 орталық бар. Оның 19-ы мәмс жүйесі аясында аңсаған сәби бағдарламасы бойынша жұмыс істейді. Алдымен сәби сүйгісі келетін отбасы репродуктологтың кеңесіне барып, жолдамаға сәйкес өз емханасындағы гинекологқа барады. Қажетті тексерулерден соң пациенттің көрсеткіштері сай келсе, құжаттарды жинап, дәрігерлік консультациялық комиссиядан өтеді. Комиссия оң шешім шығарған жағдайда жұп кезекке тұрады. У нас только в нашем родильном доме. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында қаржыландырылатын процедуралар нәтижесінде 10 айдың ішінде 115 бала дүниеге келді. Экстракорпоралдық ұрықтандыру аясында пациенттер репродуктологтың кеңесіне барып алдын ала міндетті тексеруден өтеді. Мамандардың айтуынша квоталар жыл сайын аймаққа сәйкес бөлінеді. Көбінесе Астана, Алматы, Шымкент және Жамбыл қалалары бұл тізімде көш бастап тұр. Нәтижелерде жаман емес. Бұл процедура мәмс аясында тегін жасалады. Соған сай квота алғысы келетін пациенттің мәртебесі сақтандырылған болуы тиіс. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша бағдарлама іске қосылғаннан бері ел бойынша 5000 нәресте дүниеге келді. Олжас Сенжігітов, Қарагөз Мақатова, Алау. Қостанай облысында өрт оқиғалары азаймай тұр. Жылыту маусымы басталғалы өңірде 53 өрт фактісі тіркелген. Алпауыт өрт оқиғаларының бірі өткен аптада Федоров ауданында орын алған. Осы және өзгеде оқыс жағдайларды бүгін облыстық төтенше жағдай департаменті өкілдері брифингте мәлім етті. Қызыл жалыннан зардап шеккендер қанша? Бұл жайында әріптесім келесі бейнематериалда тарқатады. Бүгін Қостанай облысының төтенше жағдай департаменті ұйымдастырған брифингте басқарма өкілдері өткен аптада болған резонанстық өрт фактілерін баяндады. Қарашаның 27-сі мен желтоқсанның 3 күндері облыста 7 оқыс жағдай орын алған. Көлемді өрт фактілерінің бірі Федоров ауданының Пешковка ауылында орын алды. Траяна жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің шемішке кептіргіш құрылғысы істен шығуына байланысты дақыл қызып өртке ұласқан. Қызыл жалынға тосқауыл болған департамент өкілдері өртті ойдағыдай сөндірген. 2 декабря 2023 года. 2023 жылдың 2-ші желтоқсанында түнгі сағат 2:28-де Федоров ауылының байланыс диспетчеріне Траяна жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің аумағында кептіргіштердің бірінде өрт шығып жатыр деген хабар түскен. Өрт орын алған аумаққа келген біздің қызметкерлер жанып жатқан шемішке кептіргіші болғанын анықтады. Төтенше жағдайлар өкілдерімен бірге ұжымдасып жалынды сөндіруге Пешковка элеваторының және Траяна жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмыскерлері атсалысты. Өрт сөндіру барысында кептіргіштің жанып да тұрған өзге де жеке мүліктер аман қалды. Өткен аптада тіркелген фактілердің қатарында табиғи газға тұншығып адам өліміне әкелген оқыс оқиғалар да бар. Мәселен, 2-ші желтоқсан күні Қостанай қаласы Жамбыл көшесі 12-ші үйде жылыту газынан ақау табылып, пәтерге көгілдір отын тараған. Нәтижесінде улы газ жұтқан ер адам оқиға орнында тіл тартпай кеткен. Тағы бір резонанстық оқыс жағдай сол күні облыс орталығында тіркелген. Пәтер ішінде өртке қамалған ер азамат амалсыздан далаға үй терезесінен шыққан.
Также еще один резонансный пожар был. Екінші желтоқсан күні сағат 22:58-де Дружба көшесі 19-ші үйде өрт шықты деп хабар келді. Аталмыш мекенжайға келген біздің қызметкерлер пәтердің дәлізінде өрт шығып пәтер толығымен жанып жатқанын тіркейді. Пәтердің дәлізі өртке оранғандықтан алдымен зардап шегуші отты сөндіруге әрекет еткен. Бұл іс-әрекеті сәтсіз болғандықтан зардап шегуші үйден далаға терезе арқылы шыққан. Бүгінде зардап шегуші түрлі дене жарақаттарымен қалалық ауруханада жатыр. Сондай ақ департамент өкілдері осы аптада өрт фактілерінен бөлек адам іздестіру жұмыстарын жүргізген. Табиғи апат 28 қараша күні Бейімбет Майлин ауданының Козыревка ауылында орын алған. Тобыл өзеніне 1964 жылы туған азаматтың өлі денесі табылды. Жауапты ведомство өкілдерінің айтуынша табылған азамат балық аулау кезінде суға батып кеткен. Также у нас получается по техногенным характерам. Техногендік апат салдарынан өткен аптада 6 жағдай орын алды. Аталған фактілер бойынша бір адам қаза тауып, үш адам зардап шекті. Олардың екеуі кәмелет жасқа толмаған балалар. Құтқарылған материалды құндылықтар 480 миллион теңге. Жалпы өткен аптада төтенше жағдай департамент өкілдері 26 рет өрт тұтану фактілеріне шұғыл түрде аттанған. Сондай ақ 16 рет авариялық құтқару жұмыстарына шығып 11 адамды өлім аузынан арашалады. Жауапты ведомство өкілдері өңір тұрғындарын ауа райының қолайсыз күндері жолға шықпауды қайта ескертеді. Валерий Тошев, Дәуіт Байғоныс, Салау телеарнасы. Қостанай облысы бойынша қылқан жапырақты жасыл желекті күзету шаралары күшейтілді. Аймақ бойынша 12 бекет бекітіліп, 56 арнайы мобильді топ құрылған. Себебі жаңа жыл қарсаңында шыршаға деген сұраныс жоғары. Заңсыз ота орын алмас үшін күшейтілген режим 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Өткен жылы 2 факті заңсыз ағаш кесу дерегі бойынша тіркелген. Орманды заңсыз отағандарға қандай айыппұл қарастырылған? Әріптесім Асланбек Ахмет тарқатады. Қылған жапырақты шырша жаңа жылдың сән екені баршасына белгілі десе де бұл ағаштарда заңсыз, яғни рұқсатсыз шауып алуға болмайды. Сол себептен де 1-ші желтоқсаннан 31-ші желтоқсанға дейін күшейтілген режимде тексеріс жұмыстарын орманшылар бастап кетті. Жасыл желекті бейберекет отамас үшін арнайы заң қабылданып ерекше қорғалады. Шыршаға деген сұраныс жаңа жылдың алдында артады. Сондықтан жауапты ведомство қансондарда күзетті күшейтеді. Тәулігіне бірнеше рет барлауға шығады, арнайы бекеттерді орнатып, жауапты мобильді топ құрады. У нас оперативно мероприятие по усилению охраны хвойных молодняков. 1-ші желтоқсаннан бастап жасыл желекті, соның ішінде жас көшеттерді күзету шаралары күшейтілген түрде жүріп жатыр. Өйткені жаңа жыл қарсаңында шауып алу, кесу сынды әрекеттер ұлғаятыны сөзсіз. Сондықтан осыған байланысты күшейтілген күзету жұмыстары 31-ші желтоқсанға дейін жалғасады. Заңсыз кесу мемлекетке айтарлықтай шығын келтіретіні белгілі. Биыл облыс бойынша 12 бекет орнатылмақ, 56 мобильді топ құрылады. Мы в этом году тоже начали первый выезд. Биылғы жылдың алғашқы тексерістері өткізілді. Мобильді топ 2 орман алқабын аралап шықты. Бұл бағытта тұрақты түрде табиғатты қорғау полициясымен бірлесе жұмыс атқарамыз. Орман алқабын аралау кезінде тек заңсыз ағаш кесуді ғана емес, сондай ақ өзге де заңбұзушылықтарға назар аударамыз. Осы ретте аң аулау дерегі де тіркелді. Заңсыз ағаш отау, жас көшеттерді кесу ісінде бұзушылықтар анықталса, заң бұзғандар сот шешімімен 100 айлық есептік көрсеткішке айыппұл арқалайды. Яғни жасыл желек қорғалады, көлденен келген көк атты түбірінен кесіп алып кете алмайды. Ал бұл ағаштардың табиғат аясында жайқалған абзал. Валерий Тойшев, Виктор Ваташко, Аслан Биахмет, Алау телеарнасы. Қостанайда полицейлер 40-қа жуық қызды қорқытып, олардан ақша талап еткен екі бопсалаушыны құрықтады. Құқық қорғау органдарының мәліметінше, екі ер адам әлеуметтік желідегі чат-бот арқылы қыздардан интимдік фото және бейне жазбалар сұратып, соңында оларды жария етеміз деп ақша бопсалаған. Бүгінде аталған факті бойынша сотқа дейінгі тергеу ісі басталды. Толығырақ тақырыпты тілшіміз баяндайды. Бопсалау фактісін Қостанай полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы облыстық прокуратураның келісімімен анықтаған. Жауапты ведомство өкілдерінің айтуынша, жас қыздардың сеніне кірген қылмыскерлер олардың интимді фото және видеожазбаларын таратпақ болған. Бұл әрекеттерді болдырмау үшін қылмыскерлер жәбірленушілерден ақша бопсалап қорқытып отырған. Осы дерекке қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 194-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Барлығы 40-қа жуық адам бопсалаушылардан зардап шеккен. Іс бойынша интимдік фото және бейне материалдар сақталған құрылғылар алынып, тиісті сараптамалар тағайындалды. Жедел тергеу іс-шаралары жалғасуда.
Полиция департаменті өкілдерінің пайымдауынша, қылмыскерлер өз әрекеттерін чат-бот арқылы жасап отырған. Алдымен олар жас қыздарға донат үшін бейнежазбаға билеп, кейін киімін шешуді сұратқан. Жәбірленушілер электронды қаражат үшін қылмыскерлердің арам пиғылын жасап отырған. Ақыр соңында бопсалаушылар интимді жазбалар әлеуметтік желіде тарамауы үшін жас қыздардан ақша сұратқан. Осы орайда тәртіп сақшылары қазақстандықтар үшін бірқатар ескертулер жасап, қылмысты алдын алу шараларын айтып өтті. Бірқатар қылмыстар жасады деген күдікті екі адам ұсталып, олардың біреуі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыскерлер жас қыздардың сеніміне кіріп, олардың қатысуымен интимдік фотосуреттер мен бейнелерді таратамыз деп қорқыта отырып, ақша бопсалаған. Әлеуметтік желі арқылы танысарда сақ болуларыңызды, жеке деректер мен фотобейне суреттерді ешкімге жібермеуді ескертеміз. Жауапты ведомство өкілдерінің айтуынша, бопсаланған төлем сомасы 200 мыңнан 1,5 миллион теңгеге дейін жетіп отырған. Егер жәбірленушілер уақытылы төлем жасай алмаса, онда олардан әлеуметтік желіде таныс адаммен жыныстық қатынасқа түсуге сұралған. Қазірдің өзінде 40-қа жуық қыз бопсалаушылардың ықтимал құрбаны болғаны анықталып отыр. Дәуіт Байғоныс, Салау телеарнасы. Ажал айтып келмейді. Күз айы балық аулау үшін ең жақсы уақыттардың бірі. Алайда өзендегі мұз жұқа. Салдарынан соңғы айда су айдындарында 5 адам қаза болған. Осыған байланысты төтенше жағдай қызметкерлері әуесқой балықшыларға қауіпсіздік шараларымен таныстыру үшін ескерту парақшаларын таратып, арнайы рейдтік шара ұйымдастырды. Судың астында барып, мұздың тереңдігін, қалыңдығын тексереміз. Қазіргі таңда мұздың қалыңдығы 15 сантиметр. Тобыл өзенінің бойында мұз жұққа, алайда балықшылар бұған қарамастан балық аулауды тоқтатқан жоқ. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің мәлімдеуінше жыл басынан бері 21 адам суда қаза болды. Оның бесі осы уақытта аңшылықпен балық аулау кезінде суға батқан. Күз кезінде суға батудың бұндай фактісі бұған дейін тіркелмеген екен. Солтүстік өңірлерде мұздың қалыңдығы 5 сантиметрден 10 сантиметрге дейін жетеді, ал жаңағы оңтүстік өңірлерде Амангелді, Жангелді, Арқалық жақтарында мұз әлі тұрған жоқ. Мұзға шығудың қауіпсіздігі негізінде 7 сантиметрден 10 сантиметр деген бұл жалғыз адамның жүруіне рұқсат етілген. Суда қаза болудың алдын алу мақсатында Қостанай облысының төтенше жағдайлар департаменті тұрғындармен балықшыларға жұқа әлсіз мұзға шықпауды, мұздың жекелеген жерлеріне топтасып жиналмауды, сонымен қатар мұздағы жарықтар мен ойықтарға жақындамай, мотоциклдермен, автомобильдермен мұзға жүрмей, балаларды қараусыз қалдырмай, мұзға шығуға рұқсат бермеуді сұрайды. Әуесқой балықшыларға мұздағы қауіпсіздік ережелерін ескерту үшін төтенше жағдай қызметкерлері жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, балықшыларға қауіпсіздік шараларын түсіру үшін ескерту парақшаларын таратты. Судағы қауіпсіздік кезінде сізден сақтық ережелерін сақтауды сұраймыз. Балық аулау кезінде жилет киіп, ысқырықта ұстап жүріңіз. Ұялы телефоныңызды жоғалтып алмас үшін пакетке салған жөн. Мына екі тілдегі қағазды қарап, оқып шығыңыз. Оқыс оқиғалардың алдын алу үшін әрқайсымыз сақтық ережелерін білгеніміз жөн. Ал әуесқой балықшылардың қауіпсіздік ережелерін қаншалықты білетіндігі рейд барысында анықталды. Надо осторожно заходить. Мұзға байлап шығу керек. Ол үшін алдымен мұз қалындығын тексеріп алған жөн. Қазір мұздың қалындығы 15-20 сантиметр. Жас балықшыларға кеңесімді айтар болсам, арнайы жилет киіп, ысқырықты алу қажет. Ұялы телефон қосулы болған жөн. Бұдан басқа су айдындарындағы қауіпсіздік қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің 2015 жылғы 19 қаңтардағы бұйрығына сәйкес, су астындағы балық аулау кезінде міндетті түрде жеке құтқару қызметкерлері Қазақстан Республикасының әкімшілік бұзушылық туралы кодексінің 412 бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тарту шараларын қолданатын болады. Хамза Нұрпейісов, Қарагөз Мақатова, Алау телеарнасы. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті ардагері, құрметті азамат генерал-майор Михаил Дәуеновтің 80 жас мерейтойына арналған еске алу турнирі бильярд спортынан өтті. Тартысты ойынға облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелерімен қатар күш құрылымдарының ардагерлері қатысты. Өзара кубокты сарапатқа салу әр жылы жалғасын табады. Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрметті азаматы генерал-майор Михаил Дәуеновті еске алуға арналған бильярдтан ашық турнир өтті. Жарыстың басында қатысушыларға естелік вимпылдар табыс етілді. Жарысқа қатысушылар Михаил Дәуеновтің бұл спортқа ерекше ілтипат білдірген алға тартуда. Команда құрамында кезінде бірге қызмет атқарған ардагерлер бар. Өл басында бір минут үнсіздікпен еске алды. Игра проводится свободная пирамида.
Ойын қарапайым пирамида түрінде өтіп жатыр. Барлық ойыншылар дайын. Расын айтқанда сергітіп, ойды тынықтырады. Жаңа серпіліс саламын. Барлық жасқа қатысушыларға сәттілік тілеймін. Еске алу кешіне күш құрылымдарының сондай-ақ облыстық кеңестің ардагерлері атсалыста барлығы 8 команда жасақталды. Очень горд, что я работал когда-то под его началом. Бұл кісімен бір кездері бірге жұмыс істегеніме дән ризамын. 2018 жылы күш құрылымдарының арасында бірлесе бильярдтан жарыс өткіздік. Жыл сайын ұйымдастырып тұру басты мақсаты болатын. Пандемия салдарынан мүмкін болмады. Осыған орай 80 жасында еске алу кешінде жарыс өткізу ойымызға келді. Бүгінгі жиналыс арналғаны осы біздің еске алу арналы турнирі. Генерал-майор отставкадағы Дәуенов Михаил Супучқа арналған осы жиналған турнирміз. Енді айтқанда бұл кісі өзі өте жақсы із қалдырды. Күш құрылымдарының ардагерлерін біріктіретін еске алу турнирі жыл сайын өткізіліп тұрмақ. Бұл жарысты арнайылап көруге Михаил Дәуеновтың ұрпақтары да келген. Ал жеңіске жеткен командаға кубок берілді. Келер жылы бұл сияпат қайта таласқа түседі. Алексей Краснов, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Облыс орталығында 2014 жылғы жасөспірімдер арасында халықаралық футбол турнир өтті. Тобыл Кап деп аталатын тартыс аймақта алғаш ұйымдастырылып отыр. Деңгей айқындап тұрғандай, доп додасына еліміздің алыс жақын өңірлерінен және Ресейдің Челябинск қаласынан команда қатысты. Жеңіске жетуді көздеп келген жеткіншектермен тілшіміз тілдесті. Қостанай облысының жас футболшылар қоры қоғамдық бірлестігінің және ата-аналар құрамының қолдауымен жүзеге асқан жарыста жеті облыстың жеткіншектері намысты қолдан бермеуге тырысты. Биылдыққа біздің өрендер өзге өңірлерде өткен төрт турнирде бақ сынасқан болатын. Енді қарсыластарын Қостанай жерінде жинап отыр. Хотел бы поблагодарить участников сегодняшних соревнований. Бұл турнирде біз еліміздің барлық делік аймақтарынан қонақ қабылдадық. Атап айтқанда Астана мен Алматы қаласынан, Батыс Қазақстан бойынша Атырау, Орталық Қазақстаннан Қарағанды және көршілес елдің Челябинск қаласынан жас футболшылар шақырту алды. Ал жергілікті екі команда өз алаңдарында өнер көрсететін болады. Жүзеге асқан жарыстың басты мақсаты жеткіншектер арасында саламатты өмір салтын насихаттау. Сонымен қатар жасөспірімдер футболын дамытып, өңіраралық байланысты одан әрі нығайту. Тобыл түріндегі теңбұлдық турниріне командалардың түгелі тыңғылықты дайындалып келгені байқалады. Атырау қаласынан Реал спорт академиясынан келдік. Біздер бұл жарысқа көп-көп дайындалдық. Алла қаласы жеңістермен жеңіске жетеміз. Я занимаюсь футболом 3 года. Мен футболмен 3 жыл айналысып келемін. Осы уақыт аралығында көптеген жарысқа қатыстық. Ресейде де өнер көрсеттік. Жүлделі орындар иелендік. Футболды қатты жақсы көремін. Месси мен Роналдоны үлгі тұтамын. Қонақжай Қостанай қаласына келгеніне жеткіншектер ғана емес, олардың жетекшілері де қуанышты. Қонақ командалар сайыстың ұйымдастырылу деңгейін жоғары бағалап, жарыс өткізу мақсатында жасалған қолайлы жағдайлар үшін алғыстарын жеткізді. Тобыл аренада болып жатқан жарыс қыстың уақытысында өте жақсы, жаңағыдай балдарға өте жақсы әсер береді. Осындай қыстың уақытысында жасайтын, футбол ойнайтын мүмкіншілігі бар қалалардың бірі. Көбірек жарыс өткізгенді қалаймыз. Осындай жарыстар, осындай ареналар көп болсын елімізде. Турнир қорытындысы бойынша бірінші орын Алматы қаласының қанжығасын майласа, екінші орын батыстық командаға берілді. Үздік үштікті Астана қаласы түйіндеді. Осылайша доп додасы өрендерін балашақтан болашаққа құрған арман мақсаттарын тағы да қуаттай түсті. Хамзан Нұрпейісов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.